Сәлем достар, бүгін біз сізбен бірге қарапайым бір заттың, яғни копилканың, ақша жинайтын банканың қызықты шығу тарихына үңілеміз. Бұл жай ғана бос банк емес, бұл армандарды іске асыратын күш. Копилка көп адам үшін балалық шақтың символы. Есіңде ме? Бала кезімізде тәтті жегіміз келсе, тиынды жастық астына жасырып қоятынбыз. Ал кейбіреулерде арнайы шошқа бейнесіндегі копилка болатын. Оның ішіне салған әр тиын болашаққа жасалған бір қадам еді. Негізі бұл дәстүр ежелгі Қытай мен Грекиядан басталған. Ол кезде адамдар ақшаны арнайы қыш ыдысқа салып, ұмыт қалдырғандай өмір сүретін. Тек ерекше қажеттілік туған кезде ғана сол ыдысты сындырып, ішіндегі ақшаны шығаратын. Копилка сөзі орыс тіліндегі копить, яғни жинау деген сөзден шыққан. Қазақтар да осы сөзді икемдеп копейник немесе копилка деп атап кеткен. Бүгінде копилканың түрі көп. Темірден, шыныдан жасалған банкілер, цифрлы копилкалар, тіпті Каспийдегі мақсаттар функциясында да нағыз цифрлық копилка. Бұл заманның талабына сай өзгерген, бірақ мақсаты бір: ақшаны сақтау, көбейту, армандарды орындау. Халық арасында копилкаға ақша салынғанда ішінен шықпасын деп дұға оқып, тіпті байлық тартатын кодтар айтып салатындар да бар. Бұл жай ғана үнемдеу емес, бұл ниет қою. Сонымен копилка бұл жай ғана банк емес, бұл сенің армандарыңның алғашқы қадамы. Сен де бүгін бір тиын болса да салып көр, мүмкін бұл сенің үлкен жетістігіңнің бастамасы шығар.